Қарашай Шеркеш Республикадың басшысы Рашид Теміреев тура эфир озды. Халимат Байрам Укабатылы Республикалық Миллет кітапханасында Лермонтовтың оқулары озды. Озған юмада Дағыстанның Ноғай районында елге қарсы деп аталынған фильмнің көрсетуі болды. Үйіңізге яқшылық эфирде Қарашай Шеркеш үкімет телерадиокомпаниядың Ноғай бөлігі береміз соңғы хабарларды. Қарашай Шеркеш Республикасының басшысы Рашид Теміреев біздің каналымызда тура эфир арқалы юртымыздың яшаушыларының сұрауларына яуаплады. Эфирді ГТРК үкімет телерадиокомпаниядың етекшісі Светлана Казиева жүргізді. Телеқараушылар көплеген сұрауларына яуап сақлайта әнеділер. Көбісін шәлді олар социалық экономика, ЖКХ, денсаулықты сақлау тармағы, су йол инфраструктурасының әлі, коммуналық төлеулердің бағалығы әм көплеген басқа сұраулар болдылар. Рашид Теміреев келісілі ведомстволардың тамадалары мамбіргелес сұрауларға яуап бермей шалысты. Қарашай Шеркеш Республикасының басшысы Рашид Теміреев республикамыздың муфти Мухаметажы Эркеновпен жолығы созғарды. Республикамыздың басшысы Мухаметажыге Қарашай Шеркеш Республикасының мұсылманларының дін управленесінің председателі етіп сайлануымен құтлады. Яңы муфтиде бізім сыйлы Исмаил Ажы Бердиевті болып тевентелі әрекетлікті бардыряқ деп беркітті Рашид Теміреев. Мухаметажыге еңіл болмаған ама сыйлы істе етімсілерді сағынды. Яңыларда ердесіміз Темірбек Ажыбайдаров Қарашай Шеркеш Республикасының мұсылманларының дін управленесінің председателінің орынбасары болып беркітілді. Белгілісінше, Темірбек Ажы көп еллардың бойында республикамыздың Ноғай районының қадысы болып сілеп келеді. Сонымен біргесіне діннің игі әдетлерін янландырудыға да икон қосымын етеді. Біз Темірбек Ажыды яңы сорынға беркітілуімен құтлаймыз, әм оға алдыдағы халқ үшін әрекетте тек жоғары етімсілерді ұраймыз. Көп болмай кәлемдасымыз Асан Найманов, әм белгілі ямағатшылық әрекетшісі Ашабан Найманов Қырым Республикасында болып, Ноғай замандасларымызбен қызықлы жолығысылар озғарып келдер. Кавказдан келген ноғайларға сонда естелікті жолығысты Кезлеу қаласының 18-ші Нобельді мектебінде озғардылар. Толысынша Асан Наймановтың репортажында. Тілсіз халық, янсыз халық деген бұрын ата бабалар. Сол бұрынғы айтуға зылап, белгілемеге сүйетанымыз сол, туған тілдің асыл байлығына Қырым Республиканың Евпатория қаласының 18-ші номерлі мектебінде ақиқатлайына да сый беретілер. Мұнда бәрде амалымалар Қырым татар тілінде ұзғарыладылар. Барған күн мектепте икон байрам озғардылар. Түрлі кластардың оқушылары өз тілінде ятаулар айттылар, ерлатылар, ем естелікті пейтілер. Әлбетте ол зат икон өктемлікті тудырады. Бұ істе мектептің басшысы Ребия Аджевелеевадың М-коллективтің үлісі айлақта икон. Менім анам педагогик болып чалышайды. О, бала бақчасында воспитатель болып чалышайды. Ну, бізна, мен оға қарап алыштым. Оға ярдым әті, оқышыны пытырып институтға кірдім, пединститутға, рус тілеве әдебият. И 34 жыл чалыштым рус тілеве әдебият оқыпчы болып. Мен бек бегенемен о чалышмақты, балларыны бегенемен, оқытмаға оларын бегенемен. Туған тіліні сақлаймыз, ве әдетлеріні сақлаймыз. Мында милли байрамлар әтеміз. Чақырамыз мұсафірлеріні, микрорайонның қазабасын активистлерін,
холта тамыз, редакциямы, ве журналларны. Бізде бар театр, оны Рибера Мухабат Заировна. Вот театр она уел конкурста иштырак этып, вот бүгін премиясы келді бізге. Балар авес этып, тыршалар, джерлайлар. Шерны езберлеп айталар, дыркілер джерлайлар, бек авес этелер. Елғысты оқушылар елған қонақларға емақлар ойнында көрсеттілер. Емақларға түзге ауыплаған адамдерге сауғалар да берділер. Үстілердіне ярасық мүллет кейімдерін кейген Севин шансамбілдің қызлары елғанларды ярасық бейулерімен айлақта көңілендірділер. Сондай болып, Қырым Татар Үкіметлік Академиялы Саз Драмалы Театрдың басшысының орынбасары, педагогикалық ілімлердің докторы, профессор Ремзи Девлетов, сосы мектептің оқушылары мұнан алдын өткен театралық көрсетулерде жоғары етімістерді жолыққандары үшін сауғады берді. Мына кешкен сенесі, бұл кешкен сенесі, барды, яқшы бір конкурс кешірді Қырым Татар театры. Сенесі, мен Ахметшінің управление образованиясы. Яхшы спектакль көрстеріп, нетіптінің, комедияны көрстеріптінің, әркезіні шерлендірдіңіз, әркезіні қуандырдыңыз. Ну, өлі бір олды, ну, жюри азасы, член театральное общество Крыма, вот Егорочкина, мұна бұны татарча болғаны үшін, мен берсем оламы, деп тұрып жюриға арасында тартты да, и шүрдей берді қырды. Мектебіңіздің музейінде қайырында болсын, бұл ярышта яқшы қазанғаныңыз үшін, яқшы іштірак еткеніңіз үшін, кені девамы олан жағындан инанып тұрмын, сізге мудиріміз тағы демеді. Айтайық, амалама ұзған 18-ші номерлі мектеп сосы Кезілеу қаласының Исмаил Бей микрорайонында ерлескен. Ерлі яшаушылардың беріккендерінше бұлыңы күнде микрорайонда 10,000 шөлін оғайлары яшайдылар. Соға көре балаларды ана тілді оқыту үшін мектепте бәрді амалылар түзілгендір. Солза тақында оқу отанының Қырым Татар тілден оқытушысы да ашық беркітті. Біз Қырымға әселет келдік, қайттық, мынау 30 жылдан берілі әвлер құрдық, неттік, мектеплер, милли мектеплер әселет ашылды. Мына біздің кезлеуімізде де 22 ел бұл мектепте мен чалышамын. Неліден есасылардан башлаған едік, топлаған едік баларын, аризаларын, ана-бабалардан. Микрорайонымыз Исмаил Бей толу Қырым Татар милетті умумен. Мында халқымыз қайтты, ве мына шымды біз енді бұл мектепте қат жылдан берлі Қырым татар тілі, әдебиет дәрістерін береміз. Қырым ярмаралына бізді өзінің темір ел етпесімен әкетіп бауырдастарымызбен таныстырғаны үшін сыйлы яс иконымыз Шабан Наймановқа икон разылықты білдіреміз. Емалдыда Қырымда яшайтаған шөл ноғайлардың бұрынғы Кезілеу қаласында енді де сонда ярқын елғысылар көп боларлар деп сенеміз. Асан Найманов, Меха Каракелян, соң хабарлар. Черкес қаладың филармония меканында мода фест бейкілік деп аталынған ерлі фестиваль озды. Сахнада өз құлықларын юртымыздың баленші дизайнерлер көрсеттілер. Бұл фестиваль ақыр түрлі юнелісті әрекетлей таған дизайнерлерді, модельерлерді төгірені ейді. Олардың арасында әлігі заманға келесілі кейімлерді тіге таған түгушілер, сонман біргесіне мүллет кейімлерін спорт ән балалар үшін. Республикадың маданият министрі Зураб Агирбов фестиваль ақында айта келіп, біздің республикадағы дизайнерлерді мұндай амалламалар арқарылы бас қосу сұлыппан бөліспеге амалар ашады деді ол. Сахнаға тететесімен ақыр түрлі ярасық кейімлер кейген қызалықлар, әмесілер шықтылар. Кешеяева Самира, 12 лет, город Чернес. Номер 9. Доршева Ясмина, 12 лет, город Чернес. Дүняға енген Саби өзінше ұспай әмшір айлы.
Ата-аналар, эм-кардашлар, өз кішкей сабиын, күннің козысын, айланайымсын, алтынымсын, еркатайымсын, әлем майтақ дүнияда сенде йоқ деп сүйеділер. Өз аулетінің көңілін аулап, оға ең егі ойыншықларды, көрнекле мару киімлерді кигістеділер. Түрлі амалламаларда белсін қатмастырадылар. Сондай әлде ең манелесі өсіп келетірған сабидың өнер сұлыпларын сезіп, оларды үрлендіру, киімлер бойынша өз үнелісін сайлап білу дейділер амаламадың үгінаушылары. Фестивальдің асыл мұрады мода тармақта зегенлі адемлерді бір-бірімен таныстыру, бөтенді этника юнілісті кейімлерімізді көрсету, бай тарихымызды, ем тамырымызды еске салады, деділер олар. Бүгін неделе модыда, мода высота фест, бізге бек-бек-бек икон қуанышлы күн. Неге десен, ноғай коллекцияда, орыс коллекцияда, екеуді бірге көрсетілейік. Мынадай мероприятилер бек аз болады бізде. Бізім республикада 10 еларта болған мені сөйледі болатыр. Бек қуанамыз, бек сүйінеміз, бек өктемсейміз біздімді шақырғанларына и өзімізді көрсетпеге амал тапқанымызға. Менім коллекциямда бүгін 16 адем, 9 ноғай костюм, 6 орыс костюм. Салайда бірге сценада қатнасып бір композиция көрсетіклер. Саулай ара фестивальде 15 дизайнерлердің ең игі киімлер көрсетілінді. Амаламадың ақырында бар қатнасушылар дипломлармен сауғаландылар. Рабиат Кокова, Альбина Ламкова, Михак Арекелян, соңғы хабарлар. Республикалық кітапханасында Лермонтовтың оқулары деген адабиат фестивалінің қалавында яратушылық йолығы созды. Амалама қыралымыздың ұлы классигінің 210 еліғына әм язушылар Союзының ағзаларының асарлары альманаққа баспаланғанына бағысланды. Бұл бізім бас қаламызда, Қарашай Шеркес Республикасының бас қаласында бір ару амалама болып тұры. Ол Қарашай Шеркеш Республикасының писателлерінің фестивалі. Мен бек өктім болдым. Мені де мұнда шақырғанлары үшін көп болмай 19-шы жылда мен Союз писателлердің де сыдраларына кіргенмін. Соны үшін сосы амалама маға бек сейірлі, бек әжеплі болып озар деп білемін. Амалама әлі де басланға жоқ. Басланса, басланып болғаннан соң сөйлеген болсам ару еді айлақта. Амандалла, менің ойымнан бек ару, бек қызықлы затлар айтар деп сенемін. Енді де бір айтып озым келеді аны, сосы елда бізім атақлы орыс поэтіміз Михаил Юрьевич Лермонтовтың 200 еллық мерекесі озаяқ. Біз телевидениеден, радиодан естеміз, Сау Россия сөйлі оның ақында айтады. Бұғын мен бек сенемен, оның ақында да айтып озба кереклер соға бек сенемен. Ресейдің атақлы шайырының 210 еліғына қаратылған мерекеге Қарашай Шеркеш Республикада икон ес берілмей еш болмады. Неге десе, Михаил Лермонтовтың яратушылығы Кавказда айрым орынды тұтады. Михаил Юрьевич Лермонтов всегда ассоциируется с Кавказом. Михаил Лермонтовтың яшауы, бақтысы, шығармалары Кавказ вантар байланысылы. Сол себепле адабиат ямағатшылығы боз атты белгілемей болмайды. Енде манелісі біз ейіліп саниат, адабиат, маданият ақында кеңесеміз. Ене сол яғы маға айлақ баға, ене сонда елде біз біргеміз. Это объединяет все народы. Кітапханада озған Лермонтовтың оқулар фестивалі республикадың көплеген яратушылық елшілерін еді. Амалламадың көплеген қатнасушылардың шығармалары альманаққа кірген. Айтпаға бұл баспалауды Маданият министерствасы демеулеген. Собрал практически всех наших писателей, но не живущих. И я думаю... Бұл проект бойынша 2 ел құлық бажарылған. Онда бізім әлі яшайтаған Язушылар Союзының ағзаларының асарлары кірген. Әлігі заманда кітаптың тиражы аз, ама оларды кітапханаларда ем онлайн кепте тауып оқыма болады. Уже немножко прикоснувшись к их творчеству, сходить в библиотеку и там уже взять какие-то книги из их обширного творчества. Бұл баспа республикамыздың язушыларының, ем шайырларының
бейкілігін көрсетеді. Бұл құлықпан шынтылайда проектің бары қатнасушылары үктімсігімеге боладылар. Үйгінлаушылардан алып, рет коллегия, әм авторлар. Ноғай азывшылардан, әм шайырлардан альманаққа 15-тен артық авторларының шығармалары орын тапқан. Сол күн Илғанлар Қарашай Шеркеш Республикадың язушыларының, әмшайырларының асарларын, әмшығармаларын кең яйу, халқ арасында сыңдыру сорауларын көтерділер. Сондай болып, ерлі яратушылық орталығы алдыға яңы әсапларды салды. Рабет Кукова, Артур Мұқтысы, Али Бастанов, соңғы хабарлар. Бұрынан алып, аты саулай түрк дүнияға кең белгілі болған Ноғай халқы Керу Кавказның көплеген регионларында яшайды. Соның санында Дагестан Республикасының қонақ сүйер кең шөгілігінде де яшау сүреді. Соңғы елларда құмлардың елісіп баслауы шөлді өткір мәселеге айланған. Сол сорауды ашықлау, өмоны шешудың елларын белгілі ұмыратта Достлар ТВ каналдың басшысы Даниэл Исакаев елге қарсы деген атпан документалды фильм түзген. Озған емада Терекли мектеп ауылында сол фильмнің көрсетуі озды. Толысынша алдыдағы берді. Сосы фильм экологиядың, халықтың яшауының өткір сорауларын көтереді. Ем бізді Гүлфира Абдулбариева деген күшлі қысқай ақылман таныстырады. Дағыстан Республикасының Керу яғында орынласқан Ноғай районы әлігі заманда құрғақ құмлыққа айланып барайадыр. Ауыл қысқай ақылысы Гүлфира Тупескон еріндегі солық экологиялық қазаға қарсы күреседі. Оның етекшілейтан бригадасы әр елді да күзгі шақты шет қиырсыз Ноғай шөлінді құмлардың елісуін тоқтату мұратпан яз теректерді шашуман кәрлейді. Проблема сохранения родного языка, собственно, два таких человека, Даниэл Исакаев. Елге қарсы деп аталған документалды фильмі Ноғай шөлдің тек құрғақлыққа айлануын туыл, халықтың бақтысының туған тілді сақлаудың өткір сорауларында көтереді. Шөлдің құрғақлығына қарсылық ету бойынша арамас әрекетлігі үшін Гүлфира Абдулбариеваға икон разылықты айтамын. Сосы янаурулы қысқай ақылы шынтысы манда өз халқының фильмнің ақиқат герои болады десем, яңылыс болмас. Енді болса фильм Россиядың көплеген қалаларында да көрсетілейік. Снять картину больше, чем репортаж, потому что репортажи об этой проблеме уже были. Все их видели. Айтайық, елге қарсы деп аталған документалды фильм қыралымыздың бас қаласы Москвада Докер деген 10-шы халқылар ара кинофестивальдің қалабында көрсетілген. Сначала мы сняли фильм просто про пустыню. Там были технические моменты, там были эксперты, потому что там был. Ең алдымен біз Ноғай шөліміздің ярасықлығы ақында фильм түзбеге ойлаған едік. Сол елларда қарасу ауылы бетті, шөліміз әлі де ясыл еді. Еллармен шөлімізде құмлардың елісуі тынышландырып басылады. Бұл өнелісті құмлардың елісіп баруына, әмшөліміздің құрғақлыққа айлануына қарсы Гүлфира Абай өз бригадасымен бірге теректілер екі басылған естіп, сьемкаларды басыладық. Ноғай районы Дағыстан Республикасының ерлерінің көбісінен артығын билейтаған ақында өктемсіп айтамыз. Текне қайыр бұл өнелерді шөлдің құрғақлыққа айлануы өткір сорауға айланған. Бұл өнелісті Гүлфира Абайдың демеуімен біздің фильм қызықлы болған деп ойлаймын. Фильмде Гүлфира Абдулбариевадың ететіған Алау Сілер ақында хабарланады. Сондай болып, бір ай артта сосы фильм «Саратовский страдания» деген 21-ші халқылар ара фестивальдің ябылуында бас барғыға тиесілі болған. Онда саулай 22 қаралдан 2400-ден артық фильм көрсетілген. Ноғай шөлі ақында түзілген елге қарсы фильмнің көрінісі елған ар қараушылардың көңіліне еткен. Тек бізге әлдегенлер екі көңілдің бар. Құрда бір өсімдікті қалымдаған, үністіге мен ойыл көрсеттім, үш адырда қайды өсімдіктер болған. Әлі бір жәтті ең, ұшы ұлы өсімдерді тайын. Онысын айлақта біз шымылықтың астында тұрып қараймыз, аулақты қарамаймыз. Мені әлі қараңыз, өрсейдің алды бетінде кәмістің алды бойын. Тап тақыр болған, құм басқан, башы 80 гектар ерді ұзай еттік құм басқан. Заттар қазып дөрегін, қанау етіп, шо қанаудан бір затты қалмады, бәрінде құм кетіп көтерділер. Біз нешкерінде шоны қабар етеміз, ну, үндемей жоты, мұны арты үрмейді. Соншында бұла ясырынып тұрмайық, үрейік, көрсетейік, сау олыңыз кеділер, мұны бұл икон құрлық сіздің еткен құрлығыңыз. Бұл сізге келейіктегі айлақта берекет берейік ерлеріміз бүгін мені қайтып тұрмыз, көріп тұрмыз еріміз қалай екен. Мені оны саған өліктің затын көрсеттім. Да, ол өлікті мен болдым. Сонда болып, сол сүйектерін мөшекіні жинап, молларды барып, сонда зікір шегіп, соны көмді. Көмі сөйерді бір кішке садақа етіп,
келді, онда зәлімәдемлер келді, от шақырым ерден, ерден. Сонда ерлерді біз көрмей отырмыз. Огромное спасибо, Татьяна Васильевна, вам за то, что вы сегодня, наверное, каждая клетка воспринимает этот фильм, фильм того, что это наша среда обитания. Татьяна Васильевна Соболевова, сөз съемкалар үшін үлкен разылықты айтаман. Бек ару фильм болған. Гүлфирадың командасының ететан алал ісілері үшін бек мүсіреулімен. Неге десең, шөл бізім ата юртымыз. Айрым сау болсынды сондай болып ердеслерім, алал юрекли ясылар Даниял Исакаевке, им Арслан Бакиевке айтпаға сүйемін. Гүлфира и твоя команда. Енді болса, сосы фильмді тек ноғайлар тыпақлас яшайтан Керу Кавказ регионларында туыл, Россиядың икон қалаларында да көрсеті өйтілер. Елге қарсы фильмнің көрсетілі уақында видеода еверген Достлар ТВ каналдың башысы Даниял Исакаевке икон разылықты білдіреміз. Асан Найманов, соң хабарлар. Алдыда күн әлі ақында қысқа білдіру мен сізбен аманлас аман басын етірген ема, яқшы хабарларға толсын. Аманшылықтан қалыңыз. Бірінші қазанда Қарашай Черкес Республикасында шуақлы күн. Черкес қаласында кеше ауада 3 градус, күндіз ауада 9 градусқа дейін жылы. Ноғай районында да күн аралас. Кеше ауада 2 градус, күндіз ауада 8 градусқа дейін жылы.